Орал қаласында жаңа толқын өнер фестивалі өтті. Шара жыл сайын ұйымдастырылады. Фестивальге бірінші курс студенттері қатысты. 300-ге жуық жастың басын қосқан шара жайлы толығырақ тілші бейнематериалында. Облыс орталығында жыл сайын халықаралық студенттер күніне орай жаңа толқын фестивалі өтеді. Биыл бұл шараны облыстық жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталығы ұйымдастырды. Жастардың өнерге деген, білімге деген құлшыныстары өте жоғары деңгейде деп есептеймін. Сондықтан да біздің басты міндет жастардың ішіндегі өздерінің өнерлерін, өздерінің жалпы бойындағы қадір-қасиеттерін сахнаға шығып, үлкен сахнаға шығып, халықтың алдында, жастардың арасында өздерінің өнерлерін паш етсе, білімді жастарды тәрбиелейміз деген ойдамын. Шараға облыс орталығында орналасқан 4 жоғарғы оқу орнының студенттері қатысты. Олар сайысқа 2 айдай дайындалыпты. Жаңа толқын жобасына деген дайындығымыз шамамен 2 жұманың үстінде дайындық аралығын қамтыды. Жалпы бұл шараның берген бізге пайдасы жаңа орта, жаңа достар табу, өзіміздің өнерімізді көрсетіп, осындай бір жоғарғы деңгейдегі шараның бір нәтижесін көру, сезу. Өнер фестивалінде әрбір оқу орны 45 минутқа жалғасқан шағын концерт дайындау шарт. Студенттер ән айтып, мың бұрала билеп, көрерменнің көзайымына айналды. Кайсту студенттері Мұқағали Мақатаевтың «Аққолар ұйықтағанда» поэмасын сахналады. Жастар баласының дертіне шипаз деген ата-ананың рөлін сомдап шықты. Тәуіптің сөзіне сенген ананың жанайқайын жеткізді. Балам өлсе бақыттың керегіне, топан су басып кетсін қалғандарын. Перзен сұрап несіне армандадың, құрысын онсыз сенің жанған бағың. Жыл сайын жоғарғы оқу орнында оқитын студенттер үшін ұйымдастырылатын жаңа толқын өнер фестивалі келешекте де өз жалғасын таппақ. Ажар Хамитова, Асланбек Саламатов, Аида Сахидолла, Ақжайық арнасы.